Ал облыстық көпсалалы балалар ауруханасының емхана бөлімінде мерекеге орай ашық есік күні өтті. Бұл күні кішкентай емделушілер жолдамасыз бір мезетте бірнеше маманның қабылдауына кіруге мүмкіндік алды. Екі күн бойы емханаға келушілерді облыстың ең үздік профессор дәрігерлері қабылдайтын болады. Балалар емханасының дәлізінде бүгін кезек әдеттегіден көп. Бәрде уақытылы ем-дом қабылдап, білікті мамандардың кеңесін алуға келген. Бұл жолғы қабылдауды Марат Оспанов атындағы медициналық университеттің профессорлары өткізді. Бұл акцияға біздің Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінің кафедра ғылыми мамандарымен қоса біздің жоғары санатты дәрігерлер бөлім меңгерушілері кеңес өткізуде. Мында балалар хирурга, травматолог, нейрохирург, педиатр, кардиолог, гастроэнтеролог, отоларинголог, мамандар кеңес беруде. Бұл акция бізде жылда өтеді. Егер қандай да бір баланың денсаулығында ауру белгісі болатын болса, онда жоғары деңгейлі медицина көрсетуге жіберіледі. Принимаем мы тех больных. Біз қабылдап жатқан кішкентай пациенттер бұған дейін дәрігерлерге қаралып, бірақ ауруының нақты себебін біле алмаған балалар. Міне, біз осында емделушілермен жұмыс істеп, нақты диагноздарын анықтайтын боламыз. Жылда мереке қарсаңында арнайы қабылдау жүргіземіз. Қолдан келгенше көмек береміз. Аурухана ішіндегі қамқор оңалту орталығы да балалар күніне орай мерекелік кеш ұйымдастырған. Екі жыл бұрын іске қосылған орталықтан бүгінде мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі бала оңалтудан өтті. Ай сайын кемінде 60-70 бүлдіршін оңалту процесінен өтеді. Осы айда бізде 65 бала оңалту орталықтан өтіп жатыр. Сол балдарды айдың соңында реабилитация или соңында осындай бір кішігірім өзіміздің күшімізбен және де аниматорларды шақырып осындай бір іс-шара өткіздік. Ертең 31-ші май 2 жыл болады ашылғанымызға. 2 жылдың ішінде 1100-1200-дей бала бізден өтті. Ай сайын 65 балаға дейін аламыз оңалтуға. Оның ішінде неше түрлі диагноздармен балдар болады. Балалар ауруханасы халықаралық мерекеге орай кішкентай пациенттер үшін әлі бірнеше акция ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Райгүлен Шубай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.